Мен туралы айтқанда не деді? Ештеңе. Біз сен туралы сөйлескен жоқпыз. Келеді ғой. Білмеймін. Қайда жүр? Адам сонша күттіріп. Былай енді келем деп айтты ма? Жоқ. Мен кел дедім. Күтеміз дедім. Келмей бұл. Осыдан кейін қалай келуге болады? Осыдан кейін қалай кешіруге болады? Мен өз басым кешірмейтін едім. Рабия, азыңдай бермеш. Мен білетін Тауман болса ол келеді. Дая келсе. Осы араларында не болды? Не дейсің? Шынына келгенде оқиғаның қалай болғанын біз әлі күнге дейін білмейміз ғой. Білмегенің жақсы. Сен жүріп-жүріп Талғатқа күйеуге шығып кеттің. Неге? Ол өткен нәрсе. Естейсің оны? Жарайды айтпасаң ғой. Қаз Тауманның өзінен сұрап алам. Айша, не үшін? Не үшін сұрайсың? Саған бұның не қатысы бар? Қалжындады ғой, бай, не болды? Ойнауға да болмай ма? Болмайды. Ойнайтын нәрсе тапқан екесің. Ренжіме? Сұрақ қойуға да болмайды екен. Қайда жүрді? Ой, адам сонша күттіріп. Бақыт деген уақыт пенен өлшінбейтін дүние. Ештеңе де мәңгі емес, мәңгілікке кімбейе. Сағыттарда тағыт бар ма, тоқтамайды, дамылдайды. Сұрақтарға жауап бар ма, жүрегім бағынбайды. Қайтып келмедің сен менің көктемім. Маза бермейді өткенім, өткенім. Жырақта болсаң да сезімім сөнбейді. Қайтейін, қайтейін, қайтейін жүрекке әмірім жүрмейді. Қайтып келмедің таңдыңыз ба? Иә. Yeah. Мен сізді кафенеде көрдім. Бізді көргеніңізді деп айқадым. Неге жанымызға келмедіңіз? Не үшін барам? Менің не қатысым бар? Сонда сізге менің кім екенім қызық болмады ма? Маған қадыр бәрін айтты. Не деді? Сізге көмектесіп жүрген айтты. Отбасыңыз жоқ екен. Жұбайыңыз тастап кетті деді. Сіз оған сендіңіз бе? Мен қадырын айтқанына сенем. Мен де сенгем. Не айтқыңыз келіп тұр сонда? Таңсу. Бәрін түсіп тұрсыз.
Мен еш нәрсе түсініп тұрған жоқпын. Анда не үшін келдіңіз? Сіз шақырдың, сосын келдім. Қашпайым ғой енді. Мен әйелмін. Сіз де әйелсіз. Сіздің шындықты білгеніңізді қалайым. Қандай шындық? Біз Қадыр екеміз. Сіз көрген кішкентай қыз Қадырдікі. Неге өтірік айтып тұрсыз? Сіз менің отбасымды жарқын бұзғыңыз келіп тұр ма? Біз бірінші рет кездескен кезде ол маған ажырасқанмын дейді. Мен білген жоқпын. Ал білген кезде тым кеш еді. Аяғым ауыр болып қалды. Сонда қанша жылдан бері? Ол маған негізі сізден ажырасамын деп уәде берген. Мен оған сендім таң соң. Бірақ мен қашанға дейін құр сөзге сене берем, айтыңызшы. Сіз мені түсініңіз, сіз де анасыз. Ажырасыңыз. Таң соң сізді сүймейді, ол мені сүйеді. Балаларым үшін солардың өскенін күтіп жүрмін дейді. Бірақ біз қашанға дейін балаларды күтеміз? Сосын сіз сізді сүймейтін адаммен қалай тұрасыз? Өзіңіз ойлап көріңізші. Ажырасыңыз таң соң. Кете бер. Неге? Кете бер деймін саған. Ойбай, жаңа басқаша сөйлеп тұр едің ғой. Жақсы, жақсы. Тау, сәлем. Сәлем. Қаласың? Амансың ба? Бәрі жақсы. Менде де бәрі жақсы. Әбе. Не айтқың келді? Кешірші мені. Өтінем, кешір алсаң кешірші. Мен сені күтуім керек еді. Талғат екеуміз. Ол маған сен ешқашан шықпайды деді. Соның сөзіне сеніп қалдым. Содан... Маңызды емес ол. Мен қателік жасадым. Және сол қателігімнің азабын шегіп жатырмын. Мен бақытсызмын. Тауман өтінем. Мен әлі күнге дейін сені сүйем. Бәрін тастап, бәрін ұмыттып кетейікші екеуміз. Өтінем, сен де мен әлі күнге дейін сүйетін сияқтысың. Рәбия, не айтып тұрсың сен? Сен Талғаттың не келе жарысың? Жоқ, мен Талғатты сүймеймін, және ешқашан сүймегем. Оны сен жақсы білесің. Болды. Үйіне қайт. Жоқ, сен осы уақытқа дейін менсіз өмір сүріп келдің ғой. Әлі де сүресің, түсінесің ба?
қаншама уақыт өтті. 10 жыл өтті. Талғат пен бақытты бол. Бақытты болуға тырыс, Рәбия. Бір өмірі көрмей тұрған әкетекші болды. Сонда сен екеуміздің бақыт шағымызды ұмыттың ба? Тауман. Қаншама уақыт өтті. Бәрі өзгерді. Мен де өзгердім. Мен бәрін ұмыттым.